Ойлысы көп сөйлеп созбай, әдепте болсай, тойымызды бастайық. Келінге бет ашар айтамыз, ол деген сөз келін өзінің жаңа жұртына иіліп сәлем салуы. Құрдас ақап тұрат, жаныңа жақсылық сенің тақап тұрат. Жеті ғылымды бір қызылы осы ақап, қасиетін кетсе егер атап бірақ. Күміс көмей әншіде осы ақап, түгетіндей маскаменен татап құлақ. Бұл семейді ағапты танымайтын адам жоқ, Айзгөркінің әкімінден атықтырақ. Альмира ағапқа еш алаңдама, бұйырса өміріңді рахат қылады айын. Дүние шын туысты бөлген емес, бірлігін осалғылы бөрген емес, ағап менің жан досым жақсы білем, нәпсімен қараулыққа енген емес, ахат жайды қысықты мен айтайын, ахаттай шықпайды бірақ ерде дегіз. Азиоркада мектеп оқып жүрген кезде бір қызға роза гүлін берген емес. Одан кейін мектепті бітірген соң, Альмираның бейнесі опты төрде келес. Екеуі ұзақшылдар бойы жүрді, жолына жалған сезім төнген емес. Өйткені Альмира алғашқы махаббаты Альмирада басқа жігітке ерген емес. Альмираға дейін егер айтсам өтіріп, бұл ағат сүйісіп те көрген емес айын. Ау, ержанын төге берсе жырылайын, несіне жалған сөйлеп құрылайын. Қазыны шайына берсең дәмі кетеді, мен енді бет ашарға бұрылайын. Шаттығын ағат Альмираның құралалын, қамырын тек түнерді тұралаған. Келін жан, саяғатты әкеңіз бар, байрағы рухының құламаған. Жанаратты, аяулы еніңіз бар, өз анаңдай болатын сәрасаған. Ал енді атыңенге мың сәлем берші, ыстық боп көрініп жүрген. Бұда саған айын. Өзімен көңілдің, сырмен сымбаттың, оймен жүректің, танымен түйсіктің төрінде аларлық Ахат пен Альмираның үйлену тойына қош келіпсіздер. Бәрекелді, келеше! Келген адамдарыңызға даланың гүлі бітсін, жүректеріңізге Алланың нұры бітсін, бүгінгі қуанышларыңыз жарына сүйіндіріп, тойларыңыз той боласын, ағай! Осы тойды жүргізетін асаба көріп тұрғанда мен болам, атымды тағы айта кетсем Ержан, фамилиям Жұмабек, мына есімді қысқаша айтсам Ереке, жүрген жерім Береке, құдайым жазсын қазаққа, алайым осындай мереке. Енді мен қазір алып төс қарастырайық деген кезде, сіздер әуелі қарындарыңыз тисе, тіктет. Содан кейін үш мәрте кеуделеріңізбен төс қарастырыңыз. Ал бәрекелді, төс қарастырайық. Сіздер қошемет көрсетіп қойыңыздар иә. Мысалы, мен Жұмабек, Ержан Жұмабекұлы сүйтпеуі ән дедем деген сияқты. Мен Пәленбаева Жандар Пәленбайқызы, құдағиым Раушан, мен ешқашан дүниеде не болса да ұрыспауға ән дедем деп айтыңыз. Мен Негебаева Жандар Оңдасынқызы, құдағиым Раушан, мен ешқашан да ұрыспауға ән дедем. Көп көзіміз көр отырғанда сізге де ант қабылдатып алайық. Мен Пәленбаева Раушан Пәленбайқызы, құдағиым Жанардың үйіне айлап жылдап барып, жатып алып шай ішуге ант етемін деңіз. Мен Исмаил Раушан Сейітханды, құдағиым Жанардың үйіне барып, айлап жылдап бірнеше шайымен шайын ішіп жатып алуға ант етемін. Қош келдіңіз, міне! Oh,
оңынан алған екенен Ахаттың мамасы мен бабасы. Түгелдеріңізге жетеді, бірақ бесікті жалған дүниеге келгеніңіз судында сұрауы бар. Мен қазір сұрақ қойым, кім дұрыс жауап береді, соның қанжығасына осы сыйлықтарды байлайды. Ахаттың ең жақсы көретін тағамы әкілет дейді. Шпара, бұнда, малты, гречка, тағы да, пельмен. Қаттырақ айта беріпсен, мене сүйе азырма қаршы шығасыз. Қақырет! Көміне қарама, бәлкім сен өте жақсы көрет, егей. Ішкім дүйсі, интуициясы қақтан баған адамдар болады. Ал енді Ахаттың ең жақсы көрет тағамы... Жұмыртқа. Жұмыртқа дейді! Қош көрет, амал сегіз! Дизайнер тілейді, француз арнайы Құдашаға. Үлкен рахмет, Құдашан сақина шоуымен жігіттер бұларына қызырмаймыз. Ары қарай сұрақ Альмираға қатысты. Альмираның ең жақсы көретін гүлі. Тағы да тюльпан, укроп, аршан гүлі. Келіңіздер, қызылар ашады. Келіңіз, бір соңа көрмеріңіз дейсін. Құдаша келіңіз, жүзгір роза деген. Сол айтады, жастық шақ бақытты себебі түкті білмейді, кәрілік бақытсыз үйткені бәрі білетті. Алайда қазақ прозасында жүрек қажым түспейді дейміз, көңіл мәңгі көктем. Түгелдеріміздің көңілдеріміз көктем дейді, жадырап жүре берсін.
Ана. Екінші өлеген Россия. Үшінші өлеген Еуропа. Бәріне бірдей болып отырмыз жат. Төртінші өлеген Өзбекстан. Анжа Өзбекстанда не жамандық көрді ма? Шоу отырмап деп қалды. Бесінші өлеген Қазақ. Негіз сіздер дұрыс істейсіздер, әсіресе мұна стол. Жарыс Қазақстанда болып жатыр, бірінші жарымды қазаққа береміз. Өте әділетті. Қалғанда екінші жарымды қазаққа береміз. Қазақтың бір жақсы қасиеті, той жасай береміз, жасай береміз, жасай береміз. Бір жаман қасиетіміз бізге ешкім ола алмайды. Біреудің астындағы аты жаман, той үстіне киген шабаны жаман. Әйтеуір бір нәрсе тауып, бір-бірімізге ренжіп жүреміз. Ал тағы бір жақсы қасиетіміз сол, үйде түк жоқ болса да магазиннен қарызға кеп қонақтың алдына қойып қоямыз. Өйткені құтты қонақ десе қой егіз табады дейміз, ол шынында да солай. Той тәңірдің қазынасы, той тәрбие мектебі, әрбір келгендеріңіз өздеріңіздің нәсіп нәпақаларыңызды бірге ала келдіңіздер. Қазақтың той тарқамасын Қазақстан Республикасы қаржы дағдарысына ұрынса да рухани дағдарысқа ұрынбасын. Осыдан бір жыл бұрын Саяттың папа мамасы бар, және апалары бар, түгел отыр, тойға кім шақырамыз деп список әзірлейді еткен ғой, маған да сол кезде сразу айтты, өзің боласың бітті деп, бүгінгінді белгілеп. Сол кезде бір нәрсе болған, айта берейік пе секреттерімізді, аша берейік пе. Жақсы, айтсам айт, жайып тастайын, сосын список сізген ғой, танысының таныс, құданың құдасы, балық ұзармасы, бәрін шақырамыз деген ғой, ахат отырма, бүкіл достарын түрген деген. Содан ең соңында Саят аға айтыпты, ана списокта қанжадан болды санаңдаршы деп. Сосын ана список санаса 746 адам болған екен. Төбе шаштар тік тұрып, ойбай, бұның бәрін қайда сықтырамыз, сонда семейде ресторанда жоқ келе, семей, Алматы үйде Астанаға барып жасаған жерде. Содан ана списоктан алатынды алып, былай салатын салып, құртатын құрт, жыртатын жырт, сызатын сыздасаң кезде сіздер ғана қалған екенсіздер. Бөтен ешкім жоқ. Нағыз өзім өзім деген адамдар, осы шынымен мен қуанышыма ортақтасады ау деген, иә. Міне, шынымен қуанып келіп отырған адамдар, өйткені қуанышқа енді ортақтасатындар көбеймей қалады ғой кейде. Бірақ нағыз туыстардың барлығы осында. Өмірде екі нәрседен қателесуге керек екен. Біріншісі мамандықтарда да, екіншісі жаттан да. Ахат та Альмирада екеуі де қателескен жоқ деп ойлаймыз. Және де бұл дүниеде үш қадірсіз нәрсе бар. Біріншісі денсаулық қадірсіз, екіншісі жастық шақ қадірсіз, үшіншісі жақсы жар қадірсіз. Бірақ Ахат пен Альмира бір-бірін қадірлеп, аялап, нақпейді өтісіп деген біледі.